Осы сәттен бастап бүкіл адамзат жаңа жетінші өнеркәсіптік революцияға кіріседі. Күтпеген жерден мен тарих күніне өз көзіммен куә бола алмадым. Ол, екіншіден, өнеркәсіптік революция нені білдіреді? Сіз мұны тіпті білмейсіз. Қабілетті болу үшін адамзат баласын басқарудың қажеті жоқ. Түсінікті болу үшін, егер адамзат ғарыштық өркениетті толығымен ашып, жұлдызаралық саяхат дәуіріне еніп, содан кейін сәтті бастағысы келсе, біз өлгіміз келмейді. Нұхтың үлкен кемесі ақыры өлгендей болды. Мен өлдім. Жарайды. Неге сонша пайдасыз бос сөз айтып тұрсың? 说这么多没用的废话干？ Бастау үшін түймені жылдам басыңыз. Жетінші өнеркәсіптік революция.